Основная направленность стрельбы. Оқ ату таласында жалаң оған соғушының ардагерлері. Алар арбири қолынан қайрадан құрал ғармап, атамекенді қорғауға дайыма даяр екендіктерін көрсетті. Еркиналы Нурматов оған соғушының ардагері. 20 жасында соғыш қаттанып, душманменен қармашып, жеңішменен қайтқан. Арадан 32 жыл өткен соң қолына құрал қармап, оқ атып өткен күнін естіп алды. Бұнау бүгін өткеріп жатқан оқ атыс бойынша көнігулі 1994 жылдан бері өткеріп келдат тақай. Оқ ату таласында ардагерлер ошол кездегі тәртіпті қарманып, ережелерге башиып, командирдің бұйрығын тағат қарышты. Құралды тура қармап, мейлеген жерге дана атышты. Біз бар келгенден кейін қанша жыл өтті, қазір балдарымыздағы барлық армияға көргілі тұрмышты, соғышты да көргілі. Соғышты көргеннен кішіне көзің ашылады. Қазір енді шенге тигізгеннен кейін байғыл мен душман атқандай болды ма? Конечно, ол душмандар атака жасасаң ол жөн тұра алаң. Биыл оған соғушының ардагерлерін алдынын жашы 60-тан ашты. Ошентсе да алар мекенді қорғауға дайым даяр екен дағы бір жолы тастықташты. Машығу арқылы ар бір азаматты мекенчілдікке тәрбиелеп, оған соғушының ардагерлері қандай өчір болбасын мобилизацияға даяр екенін көрсету екенін белгілешті. Бұл деген біз жастарға біздің ауған жокерлерінің өздерінің көрсетіп тұрған үлгі.